Алматыда күн бұлтты. Ал бізде түсірілім. Негізі біз барлық кейіпкерді сіздерге емен жарқын күйде таныстырғымыз келеді. Сол үшін бізде ауа райының да атқаратын рөлі өте маңызды. Алайда бәрі біз ойлағандай бола бермейді. Сондықтан біз еш нәрсеге қарамай, елге атқарып жатқан еңбегі таудай кейіпкерімізге Қаскелең қаласына жол тарттық. Олай болса, көңілдейтін аспандарыңызды бұлшылмай, әрқашан көкжиегінен күн күлімдесін. Менің аты жөнім Ақжол Таухан, сіздермен бірге Хабар арнасы менің өмірім жобасы. Асылбек, ассалаумалейкум. Уаалейкум ассалам. Қалдыңыз қалай? Аман, сені өздерің қалайсың? Шүкір. Құрметті көрермен, жалпы Алматы қаласын айтпай қояйын, Алматы облысы бойынша ең ірі екі оңалту орталығы бар. Біріншісі Елдос Баялышбаевтікі, екіншісі Күш-қуат оңалту орталығы Асылбек Жалдыбаевтікі. Енді асыке, еңбегіңіз жана берсін. Амин. Құрметті көрермен, ең басты назар аударатындарыңыз дәл қазіргі Асылбек бауырларыңыздың жаттығу құрылғысы. Дұрыс қой? Жаттығу құрылғысы. Мынау менің білуімше сіздің өзіңіздің жасаған құрылғыңыз. Иә, өзіміздің жасаған құрылғы. Осы тренажер имитатор ходьбы деп аталады. Бұл бір тренажер. Аяққа тұрып, мышцы сгибать етеді. Міне көрсу біз көбінесе мына таз бедіру аяқ олар істемейді. Сол мышцаларға разработка жақсы болады. Ең күшті тренажер бізде. Осы уже біз деді бір 7 жылдай уже осымен заниматься етеміз. Бүкіл Қазақстаннан алып отыр. Қазақстан емес, бізде даже Өзбекстан, Қырғызстан, Россиядан келіп алып кетті, потому что бізде самый доступный баға. Арзан баға, потому что мүмкіндігі шектеулі. Негізі өзіңіз ойлаңыз, 2,5 миллион и 220 мың теңге. Мүмкіндігі шектеулі доступны болсын, шектеулі болмасын деп ойлады ғой бізге. Нақты жаттығуға өзің неше күн бөлесің? Нақты жаттығуға күнде бөлемін, потому что бізде циркуляция қаным жүрмейді. Біз енді сау адам сияқтымыз ғой. Любой сау адамның өзіне де тренажер керек негізі. Өзіміз не болмаймыз. Бірақ бізде травмадан кейін ол циркуляция жоқ, қан айналымы. Мен осыны ішкі құрылыстар тұрып жұмыс істемейді. Мына бір мышцаларым қатып қалады. Күнделікті істемесем уже болмайды ше. Уже сондай. Зато өзің істесең миың да жұмыс істейді, денең де. Ну, тренировка ол жақсы нәрсе ғой негізі. Енді Асылбек, жалпы бұл шаруаға қалай келдіңіз? Қай кезден бастап осындай жаттығу құрылғыларын жасай бастадыңыз? Шетелге барғанда реабилитационный центрге көргенмін, осында құрылғы. Жақсы өзіме ұнады, күшті результат алдым. Сол кезде бағасын сұраған кезде олар айтқан 2,5 миллион. Ол 5 жыл бұрын деді. Сол кезде былай-былай қарап қалдым да суретке түсіріп алдым. Сол кезде видеоға түсірдік, келіп өзіміз ақырындап жасап бастадық осындай. Енді Асылбек, дәл осындай құрылғының тағы неше түрін жасайсың? 15 тренажер бар ассортиментте. Асылбек қазір айына бір тренажер жасайды. Ол мысалы біздің мемлекет үшін өте керемет. Қазір мысалы ай сайын бір станок шығып жатыр. Кейіннен бұл станоктарды екі, үшеу, әрі бара мысалы үлкен бір кішкене үлкен цех, завод ашуға болады. Ол өзіміздің жаңағы өндіріс орнымыз. Ол да әркімнің қолынан келе бермейді. Енді жаңа бір сөзіңде айтып қалдым. Қазақстан бойынша осындай оңалту орталықтарын ашуға септігім тиіп жатыр. Неше оңалту орталығы сенің ықпалыңмен ашылды? Осы 3-4 жылдықта екі
менин биздин көмөгүбүз менен, энди алардын көмөгү менен эки реабилитационный центр ачылды. Бири Павлодарда, бири экинчиси Атырау каласында ачылды. Булар тоже мүмкүндүк чектелүү жандар осындай реабилитационный центр ачып көмөктөшүп жатыр өзүнүн региондорду. Менин эсимим Бакберген, жашым 26. Осыдан 5 жыл мурун аскерий кызметте жүрүп, Бийлоомурткадан травма алдым. Азыр мүмкүндүк чектери арбада отурмун. Басында мүлдөм басымды төсөктөн көтөрө алмадым. Өтө ауыр травма болду. Кийинен үзүксүз жаттуулардын аркасында азыр жагдайым жакшыра. Мисалы калаларда көп деген фитнес клубтар бар. Бирок бул жерде баары силовый тренажерлер бизге көп келе бермейт. Биздин жагдайда тек гана осындай колдон жасалган курулгулар көп көмөктөшөт. Кийинен Алматы жакта эмдөө биткенден кийин мен Павлодар каласынын тургуну болгондуктан Павлодарга өз үйүмө оралдым. Келген убакта катты кыйналдым. Бизде осындай ондай оңот орталыгы болмады. Осындай шагын оңот орталыгын ашуу идеясы келди. Асылбекпен акылдаштык. Асылбек өз акылын айтты. Бир-эки тренажерибизди сол Асылбекпен алдык. Асылбек өзү тренажерлер колдан жасайды және Қазақстан бүкіл ауыл аудандарына сатады. Қазіргі таңда Асылбек жасап берген тренажерлер өте тиімді бағада. Олардың имитатор қайтпаларының зауыттағы бағалары миллион үстінде болады. Миллион 200, миллион жарым. Бұлай қолдан жасаса көп арзан бағада алуға болады. Құрметті көрермен, бізде Асылбектің тағы да бір өз қолынан шыққан туындысы вело жаттығу құрылғысы. Нағыз қазақша жасалған, барлығы қараңызды. Қазақша жазылған және мына менюдің ішінде де электронды жазудың барлығы қол, аяқ дейді түгел мінекей. Баптаулары бар, алға, артқа, тоқтату барлығы бар. Мынаны жасап шығуға неше уақыт кетті? Бұны жасап шығуға деді бір жарым жылай уақыт кетті. Бірақ қазіргі күнде біз уже бір ай ішінде өзіміз заказ болса, заказдар болса, бір айдың ішінде жасап береміз. Ең сол ДЦП көп адамдар қимылдамайды ғой, мықты тренажер. 4-5 жыл бұрын бағаларын естісем бұл 5,5 миллион, 4,5 миллион тұратын. А бізде қазір доступный баға 550 мың теңге тұрады. Біз уже 10 шақтысын жасадық осы бір жылдың ішінде. Сіздер енді басқа зауыттың осындай құрылғысын қолданып көрдіңіздер. Сіздерге бір ыңғайсыз тиген тұстар болған шығар. Соны алып тастап, мына жерде одан да ыңғайлы тіп мүмкін жасаған шығарсың. Бұл тренажерге мен қосқаным өзімнің қазақшылығым, өзіміз қазақша менюм көрдіңіз ғой. Қазақша енді ол национализм емес, ол просто патриотизм, өзіміздің қазақты өзіміздің жасағанымыз деген мақтаныш болсын деген сол. Заводский болса ол стандартный болады ше бір неде. А біздің жасағанымыз одан да удобно жасаған, ол аттар регулировка жасады. Демек, әр адамның физикалық ерекшелігін ескере отырып, мына құрылғыны түрлі баптаулармен жасадыңыз. Әркім өзіне ыңғайластырып келтіріп алды. Асылбек екеуміз осындай кішірек цехта жұмыс істеп жатырмыз. Жаңағы тренажердің сапасын әлі де болса мықты қып істеуге болады. О жағынан біз жұмыс істеп жатырмыз. Жаңағы сызуын сызамыз. Күнде жаңа жұмыстан кейін келіп жаңағы бір-бірімізбен ақылдасып, мысалы мына жерді қалай өзгертсек, жақсы жағына. Сол жағын ойластырамыз енді. Бұл бізде имитатор қайдыба. Бұл мен шаг жасап үйренеді. Дәл осының түрі бізде Асылбекте болды. Мен басында Асылбектен алдым. Осыдан 2 жыл бұрын. Тұрыңыздың да имитатор қайдыба. Аяғыңды. Екі аяғын қой. Ровно тұр. Қолын ұстап ал. Жоғары ғана. Шаг ақырын жаса. Бұл міне көріп тұрғаныңыздай шаг жасалатып, бұдан қадамдар жасап үйреніп алады. Және жүзіп тұрғанда қан жақсы айналады. Алдында колено тіретіні бар, тізесін тіреп тұратын өзінің несі бар. Сондай күшті тренажер. Біздің жағдайда осындай тренажерлермен қайттан аяққа тұруға мүмкіндік болады. Қазір біз осы жағдайда біз өзімізден қимылдай алмаймыз, бір орында тұра алмаймыз, алдымызға колено ұстап тұру керек.
тиімділігі өте жақсы. Мысал фитнес клубтарда өте силовый тренажерлар. Олар мен біз өзімізден қимылдата алмаймыз аяғымызды. Имитатор қайдамен жүруді үйреніп алуға болады. Бел қатайық. Брусияда тоже жүріп үйренесің. Бұл да имитатор қайданың бір түрі. Бұл оң аяқпен, сол аяқпен шаг жасауға. Бұнда бір түрі біз Асылбекті алғанбыз. Осы 2 жыл бұрын. Құрметті көрермен, Асылбектің тағы да бір тамаша жаттығу құрылғысы. Бұл сау адамдарға да пайдасы орасан дейді. Жасап көрсетейін. Мінекей бұған ең бірінші жақсылап нықтап тұрып аламыз. Қолмен ұстаймыз. Ал енді ақырын алдыға қарай мына темірді итереміз. Бұл темірді алдыға қарай итерген кезде менің қазір бар зейінім мынау арқамның бұлшықеттерінде, қолымда және де мынау аяқтың бұлшықеттерінің созылуын, орысша айтқанда растяжка дейміз ғой, соның барлығын сезінуге көмектеседі екен. Тағы да бір артықшылығы біз сияқты азаматтарға қарынды жинауға көмектеседі сияқты. Тамаша. Мынаған қалай келді? Бұған келген менің мына мышцаларым істемейді, еще қолдары дұрыс емес. Сол таз бедронның мышцаларын тренировка істеуге мышцалар жақсы көмектеседі. Көрдің ғой, жаңа алдыға итерген кезде ана пружина артқа тартып қойып өзі көмектеседі. Бізде, например, сау адам өзі тартып алады, бізде мүмкін шектеулер тарта алмайды, сол спомагательный көмектеседі. Мықты тренажер жақсы, таз бедроға жақсы, ішкі құрылыстарына, қолыңа. Сен жиі кетіп тұрсаң, осы қарның кішкене не қылып тұрды, саған керек тренажер екен. Кеп тұрам ба, әлде жасатып аламын ба, енді оны болашақта көрерміз. Енді, Асеке, бұл жаттығу құрылғыны бір жерден көрдің бе, әлде өзің ойлана келе шыққан туынды ма? Бұл жаттығу құралын еш жерден көрмедім. Примерно сол тренажерларға қарадым да, сол керек нәрсен өзімізде қолда бар нәрсе ғой, удобно қылып қалай келетін өзімізден шыққан дүние бұл негізі. Еңбегің жана берсін. Енді дәл сен сияқты үлкен жоспарлар құрып, үлкен қадамдарға бару үшін адам қандай болуы керек? Біріншіден осы жоспар қою үшін бірінші армандау керек деп ойлаймын. Екінші мақсатыңа жет. И бақытты болу керек деп ойлаймын. Сынбау керек, күресу керек. Енді құрметті көрермен, біз қазір оңалту орталығынан шығып, Асылбектің келесі шолданатын спортына жол тарттық. Жаттығу орталығына, е? Дұрыс қой. Асеке, енді жол үстіндегі әңгіме болсын. Реті де жөнінде кеп тұрған сияқты. Өзіңнің осы жарақатың туралы бір айтып өтші. Қандай жағдай болды? Қай жылы болды? 2010 жыл болды. Автокөлік аварияда болды. Бірақ за рулем өзім емес, мен артында ұйықтап жатқанмын. Пассажирім бұл, айтшы. Сол ұйықтаумен бір жарым айда өзім келгенмін, комада жатқанмын, врачтар айтқан өмірге келмейді. Мен ондай есімде жоқ, конечно. Қазір сол мамалар айтады, туған туысқандар айтады. Ничего, алған қалауымен өмір сүріп жатырмыз, осыны көріп жатсыңдар, қандай нәтиже беріп жатырмыз. Адамның өзіне байланысты. Енді нақты жарақатының туралы. Мойны ұмытқа сынған, ол кезде полный паралич боламыз. Мойнынан аяқ істемей. Қазір иншаллах қолым келді. Ақырындап келе жатырмыз. Талпыныс қой. Талпынсаң бәрі болады деп ойлаймын. Тренировка, репетиция, өзіңе талпыну керек деп ойлаймын. Талпынсаң бәрі болады. Адамның ең негізгі әрі күрделі сүйек құрылымы ол қимыл тірек аппараты. Демек омыртқасы. Ал омыртқа үш бөліктен тұрады. Мойын омыртқа, кеуде тұс омыртқасы және бел омыртқа. Егер бел омыртқаға зақым келсе, адам ағзасының төменгі бөлігі толықтай жұмыс істемей қалу қаупі бар. Алайда қолынан әл кетпейді. Ал егер кеуде тұс омыртқаларына зақым келсе, онда қолы да қимылсыз қалады. Ең күрделісі, егер мойын омыртқасына зақым келсе, адам тіпті тіл тартпай кетуі мүмкін. Бұл медицинаның берген тұжырымы. Алайда бағдарлама басында айтқандай, бәрі біздің ойдағыдай бола бермейді. Мысалы, Асылбектің кеуде тұс омыртқасына зақым келген, бірақ тынымсыз жаттығу жасап, күдер үзбеудің арқасында қолына қайта әл келіп, қазір талай мықтылармен күш сынасып жүр.
Енді әдетте бақыт деген дүниені әркім әртүрлі түсінеді. Нақты сен үшін бақыт деген не? Мен үшін қазіргі таңда мен үшін бақыт, елдер қазір бақыт деген ақша дейді, анау, мен үшін данный момент ол денсаулық. Сосын осы өмір бұл сынақпен өтеді деп ойлаймын. Бұл сынаққа сынбай дәлше күресу керек. Күресіп өмір сүру керек деп ойлаймын. Бақытты бол. Бар нәрсеңді бағалап. Енді осы жол апатынан кейінгі қатты қуанған сәтің мен қатты мұңайған сәтің бе? Қатты қуанған нәрсем ол кездер бірінші травма алған кезімде қолым аяқ киім іштеме осылай тік паралич болып жатқан. Ақырындап қолдарым келе бастады, тамақ іше бастадым, өзім қимылдай бастадым. Ол деген жылдармен келді ғой бұл мақсат нелерім ше. Қолым сразу істеп кеткен жоқ. Жаңағыдай мен коляскаға сразу отырмадым. Оның өзі бірталай тренировка, лечение, реабилитация, психологический. Второй подход. Вес 420 килограмм. Оңалту орталықтарының басым көпшілігі атақты цирк әртісі Валентин Иванович Дикульдің әдістемесін қолданады. Дикуль 14 жасында сахналық қойылым кезінде 13 метр биіктіктен құлап, омыртқасына зақым келеді. Ағзасының төменгі бөлігі қимылсыз қалған жеткіншек өз бетінше жаттығу жасап, күн-түн демей әрекетке көшеді. Арада 6 жыл өткен соң жансызданған аяғының ауырғанын сезеді. Дәл осы сәтте оның көңілінде жарқын болашаққа үміт пайда болады. Еңбегін еселете түскен Дикуль 6 айдан соң өз аяғына нық тұрады. Осылайша ол өз методикасын қалыптастырып кеткен. Және сол әдістер арқылы бүгінге дейін талай адам өз денсаулығына оң үлесін тигізіп жүр. Енді осы күнге дейін айналысқан спорт түрлерін айтыңыз. Өзіңіз қай спорттармен айналысыңыз? Осы күнге дейін травмадан кейін айналысқан ең бірінші бастаған бұл жүзуден байланысты. Өзіңе өте жақсы пайда болады деді, потому что судың астында бүкіл 12 мүшең қимылдайды. 12 мүшең даже сен істемесе де, мысыңды қимылдасаң, ол тренировка мышцаларыңды. Сол қатысқан бірінші жүзуден нақты жетістіктерім туралы қол күрестен бірінші паралимпийский чемпион, сертификат осы облыста, біздің Қарасай районында, Алматы облысында. И жүзуде, и штангада нақты жетістіктерім бар. Нақты жетістіктерім бар. Кез келген адамның жаңағы мүгедектікке шалдыққаннан кейін мынау спорт деген нәрсе оның өмірінің негізгі бөлшегіне айналады. Енді сен жалпы сол қажеттіліктен басқа өзіңе не аласың спорттан? Мүгедектік емес, сау адамның өзінде бұл денсаулық қой бірінші. Денсаулық деген ол тренировка істесең, ол 12 мүшеңе де байланысты. Тренировка ол жақсы нәрсе. Даже мен тренировка істесем де өзім мүмкін жақсы сезінемін. Организм жақсы қолданады. Спорт жақсы нәрсе, сол жақсы нәрсе үшін айналсам. Ең бірінші өзіме бірінші бір мотивация алған бір жағдайды айтайын. Ақ жол бір көз көрмейтін баланы көрдім ше. Көз көрмейді ол
паралимпийский чемпион осы біздің облыстық қарасы. Қараймын. Спорттық айтылды. Ол нетен жүзуден барады. Жүзуден. Е, жүзуден барады. Плавание. Ол енді паралимпистер осы мүмкін төшектілер бірінен бір группада болады. Сол мен өзіме лично өзім сол кісіге мотивация аламыншы. Мен қараймыншы ана кісіге. Көз көрмейді. Чемпион паралимпийский жұмыс істейді, массаж жұмыс істейді. Масса біздің больницада жұмыс істейді, массаж. Үйленген, бес уақыт намаз бар. Мен анаған қараймын, оның өміріне қарағанда менің өмірім жақсы ғой. Көзім көреді, чем анаған қарағанда. Қап қараңғыда үй тоз тарады дейді. Мен өзім ол кезде бастапқы негізі өзімді өзім отпускать етіп жүрген кездерім болды. Мысленный, психологический. Оған қарағанда, соған қарап мысленный не алдым. И плюс өзің сияқты жаңағы жандарды көресің, содан қарап психологический уже көресің да, уже мотивация араласасың. Ол да бір психологический бір не деп ойлаймын. Сіз қазіргі нақты айналысып жатқан спортың қол күресі. Қол күресіп көрейік. Бірінші мынаны бүгу керек, е? Мүмкін емес. Асылбекті жеңу мүмкін емес. Жалпы бұған қалай келдің? Жалпы бұған келген себебім, бастапқы бізде қолым слабый болды. Ақырындап келе бастаған кезде мен мысленно уже психологически осы қолымды жұмыс істедім де, қолым істесе екен деп. И қолға нагрузка басқа да тренажер, осы тренажермен бастадық қой бастан. Енді осы қол күрестен паралимпиадалық чемпионнан лайфхак болсын. Бірінші аласың былай, қолды қоясың. Главное сүйікті әдісін, бірінші мына мышцаны жеңу керек, осылай құласа уже көзіңе құлауға. Қолды бұрау керек па сонда былай? Бірінші. Потому что қол бұрау керек те, былай алмасаң уже жеңесің. А былай құлата бересің жарыға. Мынадан кәдімгідей иә, былай? Былай аласың да иық басасың бірінші. Иықпен басасың ба? Инклюзивті қоғам құру бүгінгі күні еліміздің басты мәселесінің бірі. Осы бағытта талай шаруа атқарылып та жатыр. Соның бірі қоғамдық кәсіпкерлік. Қоғамдық кәсіпкерліктің дәстүрлі кәсіпкерліктен басты айырмашылығы, ат айтып тұрғандай, қоғамдағы түйткілді мәселелерді шешуге арналған. Бұл бағытты ұстанған кәсіпкерлер өз қалтасына түсетін пайданы емес, айналасына тигізетін оң ықпалын ойластыруға міндетті. Сол үшін де мемлекеттен осы салаға үнемі қомақты қаржы түрінде қайтарымсыз гранттар, түрлі субсидиялар және тиімді несиелер бөлініп отырады. Соңғы ресми мәліметке сәйкес, елімізде 600-ден аса қоғамдық кәсіпкер тіркелген екен. Әрі басым көпшілігі кәсіптен түскен нәсібін шаруасын шарықтата түсуге қолданады дейді. Бүгінгі кейіпкеріміз Асылбек Жалдыбай сол 600 қоғамдық кәсіпкерлердің қатарында. Алматының ауа райы сәт сайын құбылып тұрады. Жаңағы тұман сейіліп, күн шайдай ашылды. Жақсы айтпағым бұл емес. Жалпы біз өмір күрес деген сөздерді жиі естейміз. Және оның солай екеніне сенеміз. Алайда сол күрестің қаншалықты күрделі, қаншалықты ауыр екенін толық сезіне бермейміз. Мысалы Асылбек Жалдыбай жарақатының алғашқы жылдары аяқ түгілі қолында сезбеген адам. Ал бүгін қол күрестіруден 12 мүшесі сау талай жігітті сан соқтыратын қауқар бар. Бұл не деген сөз? Кез келген азамат адам баласы сенгісіз нәтижеге қол жеткізуі мүмкін. Және ол тек физикалық дайындықтың ғана емес, биік арман мен нақты мақсаттың да жемісі болмақ. Сондықтан санаңызды таза ұстаңыз, армандаңыз, мақсат қойыңыз және әрекет етіңіз. Ал біз сіздерді келіп жеткен әз Наурыз мейрамымен құттықтаймыз. Сіздермен бірге болған Ақжол Таухан және менің өмірім бағдарламасы.